Kazakstan'daki okuşlar 26 mamırdan bastap 17 mausumga deyin jazgı mektepte okuydu. Bırak bunda şeşimge kiyibir atanlar kazirden bastap karsılık bildirip jatır. Esiresi ıstık öngörlerde balarda salkındatkışı jok, kapırık sınıptarda oturuğuzu dursu mestep sanaydılar. Onun üstüne 20 gündük jazgı mektep bilim dengeyi tömündegün okuşlardın meselesini şeşpeyt deydi. Meselen Aktobe oblasında 400'den asa mekteptin tek 90'da gana kondisyonlar ornatılgan eken, onun özünde sınıptarda emes. Соған қарамастан мамандар жазғы мектеп үшін кабинеттерге кондиционер орнатуға міндетті емес біз деп отыр. Жазғы мектеп оқушылардың білімін жетілдіруге тамаша мүмкіндік деген мамандардың пікіріне кейбір ата-аналар қарсы. Олар балаларымыздың жыл бойы оқығаны жеткілікті, енді 3 ай демалған абзал дейді. Оның үстіне күннің ыстығында сыныпта ауа болмайды, өйткені мектептер салқындатқышпен жабдықталмаған деп отыр. Жоқ, просто күн ыстық қой, қатты ыстық болады ертең шілделерде. Қалай отырады олар? Кондиционер жоқ мектепте. Жазда қыдырады, демалады бұларда. Балалар демалу керек емес пе жазда деген бір мезгіл? Сондықтан да ачу, мына оқыған оқу аз деп тұр ма сонда? Түсінбей тұрмын. Аз дейді. Сонда не жыл бойы оқу керек пе? Алайда мамандар жазғы мектепте оқу дәстүрі форматтан өзгеше болатынын айтады. Яғни икемді оқу кестесін қолданбақша оқушыларға баға қойылмайды, үй тапсырмасы берілмейді. Ал жазғы сабақ үшін барлық мектепті салқындатқыш техникалармен қамту міндетті емес деп отыр. Оқу кабинеттерінде кондиционердің болуы санитарлық талаптарға сәйкес келмейді. Класты желдету арқылы әртүрлі енді сондай бір немен сосын бір класта барлық 30 баланың бірдей отыруы міндетті емес. Ол жерде қарайды, әртүрлі икемді оқу графигі болғаннан кейін класты екіге бөлу арқылы, мүмкін бөлу арқылы осындай сияқты әртүрлі балаларға жағдай түрлер қарастырады. Ал білім және ғылым министрлігі жазғы мектеп оқушыларға міндеттелмейтінін соңғы шешімді ата-аналар өздері қабылдайтынын жеткізді. Бірақ біз кеңес береміз деп отыр. Сөздерінше басқа елдерде оқушылардың сабақ үлгерімін шешу үшін оқу жылы ұзартылыпты. Ал біз оқу жылын ұзартпай жазғы мектеп ұйымдастырдық. Біз барлық оқушыларға жазғы мектептен қалмауға кеңес беріп отырмыз. Әрине, әртүрлі жағдайлар болуы мүмкін. Біреу ауырып қалады, біреу жазғы лагерге барады, және басқа да жағдайлар болады. Бұндай жағдайда жазғы мектепке қатысты соңғы шешімді ата-аналар менен мектеп оқушылары өздері қабылдайды. Жазғы мектепке 9 бен 11 сыныптың оқушылары қатыспайды, олар емтихан тапсырады, ал мұғалімдер 56 күндік демалысқа тек жазғы мектептен кейін ғана шыға алады. Жанар Қожанова, Жомарт Құдайбергенов, Информбюро, Ақтөбе облысы. Елімізде болып жатқан ең өткір, шынайы, өзекті ақпараттарды елден бұрын білгіңіз келсе, онда Информбюроның YouTube арнасына жазылыңыз. Жазылып қана қоймай, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыз. Сөздің шыны керектің барлық саны да осы жерде сақталған. Информбюро, ақиқатын айтайық.